Bak, kay жерден ажырайтын табуубуз керек. Ажырау кай кезде болот? Ажырау төмөн карай бизде. MG күч асер этеди бул жерде. MG деп курамчуга жиктейм. Бирөө булай багытталган, экинчиси мына жакка багытталган. Но бизде осы бурчту мен альфа деп коеюн азыр. Булай болсун. Мына бурч мен вертикаль мен арасындагы бурчту мына жерде альфа дейтин болсам, мына бурч альфа болот. Onda buna bizde ne oladı? MG cosinus alfa oldu. MG cosinus alfa. Ne oladı? MG sinus alfa. Nece de jalpı bizde centerden tepkiş küş var. Jäne n tirek küşü var. Bırak tura ajırau mezetinde. Ajırau şartı kanday oladı bizde? Ajırau şartı ol bizde как раз тирек күчүн өлгө тең болот. Дене беттен ажыраган кезде, демек, экөө бир-бирине тирелип турган жок кой. Демек, тирек күчү 0 болу керек. Сонда ажырау шарты бизде n тең 0. N кошулган f центрден тепкиш тең mg косинус альфа болот. Негизи, э? А ажырау шарты кандай болот? Ажырау шарты n тең 0 болот. F центрден тепкиш менен неге тең бизде? M v квадрат бөлүнген 2 mv квадрат бөлүнген r деген формула, э? Мына максимал бийиктиктеги нени v-ны мен булай дейин, белгилейин. V 0 дей салайынчы ошол жерде. Или жарайт, бул мен кала берсин. Бул болуп кала берсин. Бул болуп кала берсин. Мен мына жердеги v 0 деп алайын. Нәжде жылдамдық как раз ажырайтын мезеттегі жылдамдықты мен V0 деп алайын. Так, нәжде жылдамдық менде V0 болсын. V0 деген жылдамдық как раз ажырайтын мезетте оның жылдамдығы V0 болған болсын. Онда мы жерде бізде M V0 квадрат бөлінген R болады, е? Ол жерден біз екеуін теңестіру арқылы ол тең бізде N тең 0 болғандықтан MG косинус альфа болады. Ол жерден мен кандай жылдамдыкпен ол ажырайтын тауып алсам болот. Бул 0 тең болады. M менен кыскарат. GR косинус альфа экен туурасында. Мына осындай жылдамдыкпен ажырайды экен дешти. Ол биринчи теңдөө деп коеюн. Бир теңдөө. Экинчи энергия сактоолу заңы аркылуу осы бул 0 тауып алайыкпыз. Бул 0 неге тең экен? Басында дене мын жакта турган кезде ол кандай бийиктикте тур? H бийиктикте. Бул жерде биринчи нүктөдө онун тек гана кандай энергиясы бар? MGH немесе MG көбөйтүлгөн 2R деген кинетикалык потенциалдык энергиясы бар. Ол мына жерге келген кезде мына нүктөгө келген кезде мына нүктөгө келгенде ода кандай неси болады? Ол кандай да бир осы нүктөн мен H1 нүктө деп алайын. H1. Я? Онда мынадан булай жүргүзетин болсам, мына жер менде H1 - R деген бийиктик болот, э? Жалпы H1 болсо, мына R деп алсам, как раз H1 - R. Ошол жердеги толук энергияны алсак, мына экинчи нүктөдө. Мына мен экинчи нүктө деп коеюн, э? Экинчи нүктөдө E2 неге тең болот? MgH1 потенциалдык энергиясы плюс MV0 квадрат бөлүнгөн 2 кинетикалык энергиясы бар. Энергия сактоолу заңы боюнча биринчи нүктөдөгү жана экинчи нүктөдөгү энергиялар бири-бирине тең болот, э? Ошол жерден мен не чыгады? MG2R тең болады MGH1 кошулган MV0 квадрат бөлүнгөн 2 болот. Энди H1 мен R'дин арасында байланыш алатын болсок, мына бурч альфа болса, онда H1 минус R тең болады. Мына тік бұрыш тұш бұрыштан. Мына көріндер ме? Мына тік бұрыш тұш бұрыш. Мына ұзындық бізде R болып тұр. Мына ұзындық бізде R H1 минус R болып тұр. Мына бұрыш бізде альфа болып тұр. Демек, мына катет неге тең? Мына гипотенузаны косинус альфаға көбейткенге тең. Сондықтан біз мынандай тең деп аламыз ол жерге. Так, ол R косинус альфаға тең болады. Ошондон H1 табылды. H1 бизде не болды? R көбөйтүлгөн 1 минус
Koysun sal. Osu şaman akı koy salsak bolat ne zoruna. Onda ne boladı? MG2R teng MG R böl minus kosinüs alfa deyin şart. Kosulgan bu 0'dun oruna bizim jede birinci denkleme karşısına. Bu 0 kvadrat neye teng eken? GR kosinüs alfa ya. Oğan GR kosinüs alfa'nı alıp kelimiz nanın oruna. Sonda 2'den 1 M GR kosinüs alfa oldu. Bu şeyden MG ile kısaltı çevirsek olad. Var mı şeyden? MG, MG, MG. Bir cepsalardan beri aşayım. 2R diyeyim. R minus R kosinüs alfa. Plus 2 diyeyim 1. R kosinüs alfa. O şeyden biz R kosinüs alfalarda biriktirik. Ne yaptı bu? 2 diyeyim 1. R'lar kısaltı çevirsek olad. 2'den 1 kosinüs alfa kalat mında. Kim kalat? Ne olacak kışı kadı? O ten... Bak, kayıt edelim. Kim kaladı? Bak, müce de kalayı kutluyuz. Kaç kayıttan var ya. Şimdi yaş bir. Yani bu doğru kadar bulunmak. Ama bunda bence bir plus yıkan olmalı. Plus bu arada. Bunda plus ne? Kateri skriptin canı. Plus. Da, sonra da bizde 3'ten 2 buladı. 3'ten 2. 3'ten 2 koysun sayfa. Kim buladı? Bölge. Koysun salfa tim. Üçten ekle. Böyle koysun salfanın mənini tapdıq. Koysun salfanın mənini tapsaq, bu nolun mənini tapı olsaq boladı. Bak, bu bizde. Ekinci örnek de koyayım. Onu birinci örnek apar koysam, onda bu nol nege teng boladı? GR üçten ekle GR tıvrasındağı. Üçten ekle GR. R. Bizge G belirgen, R belirgen, ne işte? Bu 0'da taptık ya. Şimdi o şeyde mi? Bu 0 belgeli olsa, onda buna tövbede en maksimal bir yetiştik yıldamdık ol. Kakras olsun, x bağıtında kurarışı. Ütken ol, ne işte, neden ajıraydı o betten. Betten ajırağanın giyin, ol bir kalıptı ana, parabola boyumen ağırlık kışının hareketinden kozulat. Ауырлық күші бізде төмен қарай бағытталған. Иә? Сондықтан ол мына бағытта горизонталь бағытта оған әсер етуші күш болмай қалады. Олай болса ол жылдамдық өзгермейді, ол қала береді. Альфа деген как раз мына бұрыш болса, мынаған мынау перпендикуляр, мынаған мынау перпендикуляр, мына бұрышымыз бізде как раз альфа болады. Олай болса v тең v0 көбейтілген косинус альфа. Олай болса осы жерден v тең косинус альфа дегеніміз 3-тен 2 көбейтілген тұр астындағы 3-тен 2 GR болады. Міне, біз оны да тауып алдық. Бұл қандай максимал биіктікке көтерілгенде оның жылдамдығы қанша болатынын тауып алдық. Енді максимал биіктіктің өзіне кетем. Соны табу керек. Біз мына биіктік H1-ді тауып алсақ болады. Уже H1-ді біз тауып тұрмыз, иә? H1 неге тең болады? H1 тең R көбейтілген жақшаның ішінде 1 қосылған косинус альфаның орнына 3-тен 2-ні қоямын. Ол тең 5-тен 3 R деген биіктікте ол не істейді екен? Беттен ажырайды екен, иә? Енді беттен ажырады, бірақ ол қандай биіктікке көтеріледі, соны табуым керек. Ол үшін мен мына жерде мына биіктікті тауып алуым керек. Мына биіктік. Так, қалай белгілесем екен? Мына қызық санмен белгілейінші. Мына биіктікті мен так, H 1 деп қойсайын. Бұл жерде H 1 деген басқасын белгіледім ғой мен. H 2 деп қоямын. H 2. H2 неге тең? H2 ол как раз осы жердегі мына бағыттағы жылдамдығы V0 синус альфа болады мынаның. V0 синус альфа. Значит, ол V Y квадрат бөлінген 2 G деген формула ғой. Значит, V0 квадрат көбейтілген синус квадрат альфа бөлінген 2 G шығады. Енді осы жерден бірінші
Bunu oldu biz tav bakalımız. Bizge sinüs kvadrat alfa'nın tavı görelim. Sinüs kvadrat alfa. Ol diyeyim, bir minus kosinüs kvadrat alfa diyeyim. Kosinüs kvadrat alfa diyeyim, bizde bir minus 3'ten 2'nin kvadratı olsa, 9'dan 4 ortak bölümge geldirsek, 9'dan 5 deyken şamar şahat. Üçün h2'nin tavı olayın. h2 teng boladı. Bu 0 kvadrat deyken, onun 3. formülanın kvadratı, значит, 2g r bölüngen 3 деген шығады. Bu 0 kvadrat. Bu 0 kvadratımız. Bölüngen 2g var tağı da. 2g var. Және sin kvadratın орнына 5'ten 9 қоямын. 5 bölüngen 9'ды қоямын. Бұл жерден 2g мен 2g қысқарады. Үш жердегі 9-ың 27. Сонда 5 bölüngen 27 r деген шығады. Олай болса бізде максимал көтерілу биіктігі мынаны h максимал деп қоямын. Мына былай істей салайын. H максимал дейін. H максимал көтерілу биіктігі. H max. H max тең H1 қосылған H2. Мына H1 деген мынау бізде. H2 деген мынау. Екеуін қосыңыз нені береді? H максимал көтерілу биіктігін береді. Түсінікті ма балалар? Осыны қоя салайын. Орнына қойсам онда не шығады менде? Ол H1-іміз бізде 5 bölüngen 3R қосылған 5 bölüngen 27R. Ортақ бөлімге келтірсек, ортақ бөлім 27 5-ке 9-дан тиеді, ана 1, значит 10 болады, иә? Так, 5-ке 9-дан тиеді 45 50 bölüngen 27 шығады екен. Сонда. Онда H максимал тең болады екен. 50 bölüngen 27R деген шама шығады екен. Міне біз қандай биіктікке көтерілетінін анықтадық. Так, міне осындай есеп. Так, мына жерде мысалы мына есепте мынау мына жерден бастап мына спираль сияқты нәрсе дейді да. Сонымен h биіктіктен сырғанап түсетін болса, соңғы жылдамдық неге тең дейді. Так, бұл жерде енді мынаның үдеуін тауып алу керек ең негізгісі. Үдеуін тауып алсақ, онда оның мына түскен кезде жылдамдығын анықтап алуға болады. Түскен кезде жылдамдығын тауып аламыз. Жылдамдығын тауып алсақ, оның несін бұрыштық жылдамдығында тауып алуға болады. Ну, түскендегі жылдамдығын біз немен тауып алсақ та болады? Энергияның сақталу заңымен. Энергияның сақталу заңына сәйкес басында оның энергиясы қанша болады? 0 болады, иә? MgH. Сонда, MgH болады, 0 деп қойған. Кинетикалық энергиясы 0, потенциалдық энергиясы MgH. Sonunda onun energiyası mv kvadrat bölüngen 2 oladı. Значит, o yüzden bunu tavuk alalımız. Bunu 2 kırağışa jükteyimiz. Perpendikular, jene o, nemen? Perpendikular, vertikal, tık, tümen, jene горизонтал бағытта. Горизонтал бағытта жылдамдық как раз оның бұрыштық жылдамдығын анықтайды. Горизонтал бағытта жылдамдық кұрауышын радиусқа бөле саламыз. Сол как раз нені береді. Так, мынандай есеп өткенде біз қарастырдық.
Бирок болсун мен башка бир нэсин карастырайын, э? Туура осыган уксас эсеп. Биринчи эки жагдай карастырайын. Биринчи ошо эсепти, экинчи сонун кичине сал башкача түрүн карастырайын. Бизде берилгени bir tekli sterjin jatır deydi. Bir tekli sterjin jatır deydi. Onun en rozborchi massası şayba deydi. Onun massasını bulay istiyiz. Massası M deyse alayık. Şaybanın massası M. Bu jerde M deydi. O şaybanın massasından etta esi ülken deydi. Jene şaybağa horizontal bağıtta V jıldandık beremiz. Ol baratta стержнің шет жағымен келіп соқтықсады. Стержнің шет жағымен соқтықсады. Сөйтіп соқтықсып, эттаның қандай мәнінде дейді? Соқтықсқаннан кейін шайба орнында тұрып қалады дейді. Біз асында соқтықсқаннан кейін шайбаның жылдамдығы 0 болады, эттаның қандай мәнінде. Бұсында былай істейік. Бұсында біз L шетінен емес, бір шетінен X қашықтықтағы нүктеден соқты дейік шайба. Онда X қашықтықтағы нүктеден соғатын болса, сол кезде шайбаның жылдамдығы соқтықтан кейін неге тең болады? Стержнің жылдамдығы неге тең болады? Және стержнің құры қозғалмайды, ол айналмалы қозғалады да, айналып ұшады да, оның бұрыштық жылдамдығы қандай болады? Бұл бір жағдай дейді. Асында бізде мынандай стержен жатыр. Стержені шет жағынан кеп шайба соғады. Бұл бастапқы жылдамдығы V0 деп ала салайыншы бастапқысын. V0 деп алайын бастапқысын. Массасы M. Жылдамдығы V0 шайба келеді да. Ұзындығы L. Массасы M. Стержінде соғады. Стержінде массалық центр центрінде. А, вообще-то екіншісін қарастырмай қойсаң да болады екен. Біріншісінде де тура сондай жағдай екен ғой. Бірінші сондай жағдай. Екіншісінде емес. Мына жерде мен тек қана нені қарастырайын. V, U, омега неге тең болады? Соны қарастыра салсам болады екен. Сразу. Осы бір есеп қып қарастыра беремін. Бірақ ана жерде бізде тек қана қай жағдай етаның қандай мәнде V0 болады деген ғой, иә? А мен бірінші мыналарды тауып аламын. Алдымен. Алдымен. Анықтаймыз. Қайсыны? Мыналарды анықтаймыз. Так. Енді бұл жерде соқтығысқаннан кейін мынау екеуі бірге айналып қозғала бастайды. Мына келіп соғады ғой. Соққаннан кейін екеуі бірге айналып қозғала бастайды. А жоқ. А, дұрыс дұрыс. Ол мен былай істейін. Екі жағдайды қарастырайын. Мынау болмайды екен. Екі жағдайды қарастырайын. Мына жерде серпінді соқтығыс екен ғой айтқандай. Алдымен осыны анықтаймыз, иә? Және V тең 0 жағдайды қарастырамыз. А-сы и B-сы, екінші B-сы мынандай жағдай қарастырайық. B-сы мынандай абсолют серпін соқтығыс. Абсолют серпімді. Серпін соқтығыс. А екіншісінде тура сондай абсолют серпімсіз жағдай, серпімсіз соқтығысты қарастырамыз. Абсолют серпімсіз соқтығыс. Екі жағдайды қарастырамыз. Бірақ мына шамалар тек абсолют серпімді жағдайда ғана табам да, абсолют серпімді жағдайда мен үшеу мыналарды табуым керек. Иә? Бірінші абсолют серпімді соқтығыс. Так. Енді соқтығыстан кейін мынау өзі осы центріне қатысты айналмалы қозғалыс жасайды, ұшады. Былай қарай әрі ұшып қозғалады, әрі ұшады.
Әр айналмалы қос қабат. Now center мен тура осы бағытта ұшады ол. Қандай да бір ужылданыппен ұшады. Екіншіден бұл айналмалы қозғалады былай. Омега бұрыштық жылдамдықпен айналып кетіп бара жатады. Айналады, әрі тұрақ бір қалыпты қозғалады. Ал мынау болса соқтығыстан кейін ол да қандай да бір жылдамдықпен ары қарай қозғала береді деп есептейік. Бірақ оның жылдамдығы азайып қалды дейік. Мынау соқтығысқа дейінгісі мынау. Мына бетіне жазайын. Ұзындығы L, массасы M. Так, мынау соқтығыстан кейін мынау да қозғалып бара жатыр. Бірақ оның жылдамдығы басқа бір. Массасы M, жылдамдығы уже V болып қалды. V. Так. Мына жерде мен не ортасына бөліп қояйын. Соқтығысқа дейін. Соқтығыстан кейін. Түсінікті ғой? Соқтығыстан кейін уже мынау бүйтіп айналмалы қозғалып бара жатыр. Мынау өзі тік кетіп бара жатыр. Бірақ оның жылдамдығы азайып қалды. Бастапқыда емес. Өйткені біраз энергиясын маған береді ғой. Енді жазамыз. Бірінші, бұл жерде мына айналмалы қозғалыс болғандықтан мен импульсін сақтау заңын уже жаза алмаймын. Импульс моментін сақтау заңын жазамын. Импульс моментінің сақталу заңы. Бастапқыда мынау мен O нүктесіне қатысты айналам. Мынау O центрге, массалық центрге қатысты. Мына нүктеге қатысты. O нүктесі. O нүктесіне қатысты қарастырайын. O нүктесіне қатысты. Центр, массалық центр ғой. Өйткені сол нүктеге қатысты ол айналмалы қозғалады. Массалық центр. Так. Басында бастапқыда ол тыныш тұр. Тыныш тұрса оның инерция моменті жоқ. Мынаның ғана инерция моменті бар. Оның төсіне қатысты. Оның инерция моменті L соқтығысқа дейін. Ол M V0 көбейтілген L бөлінген 2. Өйткені жалпы ұзындық L болса, мынау оның төсінен мына жерге дейін ол соның жартысына тең. L бөлінген 2-ге тең. L бөлінген 2. L соқтығыстан кейін импульс моментін сақтау заңынан бастадым да әрине. Ол тең мынау V жылдамдықпен қозғалып бара жатыр, значит MV көбейтілген L бөлінген 2. Ал екіншісі болса ол плюс айналмалы қозғалып жатыр, значит I көбейтілген омега бұрыштық жылдамдықпен айналып жатыр. Бұл жердегі I дегеніміз ол сезін үшін центріне қатысты болса 12-ден 1 m l квадрат. M деген оның массасы үлкен, үлкен m ғой, иә. Үлкен m l квадрат. Міне оның инерция моменті центрге қатысты осындай. Осы жерден сақталу заңы қалай болады? L соқтығысқа дейін тең l соқтығыстан кейін. Демек бізде соқтығысқа дейін бізде m v0 l бөлінген 2 тең m v l бөлінген 2 қосылған 3-тен 1 m l квадрат омега деген шығады. Бұл импульс моментін сақтау заңы. Енді импульстің сақталу заңы ше? Импульстің сақталу заңы. Енді соны жазайын. Екінші. Ол басында мынау тыныш тұр, мынау ғана, мынада ғана импульс бар. Импульсі оның m v 0. Соқтығысқаннан кейін мынау v жылдамдықпен қозғалып бара жатыр. Плюс мынау екінші дене, мынау массасы m дене не істеп жатыр? U жылдамдықпен қозғалып бара жатыр. Сондықтан оның m u болады. Міне импульсін сақтау заңын жаздық. Үшінші энергияны сақтау заңы. Өйткені бұл жерде энергия сақтау заңы
әрқашан орындалады ғой. Бұл жерде механикалық энергияның сақталуы орындалады. Өйткені абсолют шетін соқтығыз. Энергия, механикалық энергия басқа энергия түріне өтпейді. Басында оның энергиясы mv0 квадрат бөлінген 2 тең. Соңында mv выжыланпен болып қалады, mv квадрат бөлінген 2 қосылған. Алма стержен болса, ол біріншіден тік қозғалып баратыр. Центрге қатысты. Плюс, еще ол несеп атыр. Айналмалы қозғалып бара жатыр. Оның екі кинетикалық энергиясы. Әлі, әрі тік, әрі айналып қозғалып бара жатыр. Сондықтан, міне бізде үш сақталу заңын жаздық. Қай жылу, жылуға кетпей ма энергия? Ау, жылуға кетпейді. Бұл жерде абсолют серпінді соқтығыс деп тұр ғой. Абсолют серпінді соқтығыс болса, жылуға кетпейді ешқандай энергия. Тек механикалық энергия болып қала береді. Так, осы жерден мынаны жазып қояйын, мен бірінші өрнек деп қояйын, екінші, үшінші өрнек. Ну, екінші өрнектен не шығады бізде? Так, мына үш өрнектен, осы үш өрнек үш белгісіз. Белгісіз не? V, U және омега. Үш өрнектен үшеуін анықтап алсақ болады, иә? Жарайды, енді анықтау керек болып тұр. Ана жерде неге 12-ден 1, 3-ден 1-ге айналып кетті? Дұрыс айтасың, иә. Вот анау шетіне қарағанда 3-ден 1 ғой, соны мен 3-ден 1 деп жазып қойсақпын ғой. Кейде 12-ден 1, кейде 3-ден 1, бірақ бұл жолы центрге қатысты 12-ден 1 ғой. Дұрыс, жақсы, молодец. Көп болған дұрыс болды. Так, осы жерден енді ары қарай шығарайық. Мында қарайық, L бөлінген 2-лерді қысқартып жіберсек, мында не шығады? M в 0 минус mv тең болады. L-ді қысқартып жібердім мен. Так, 2-ні де қысқартып жібере саламын. Мында 6 қалады, сонда 6-дан 1 ml омега деген қалады. Так, бұл жерде ше? M в 0 минус mu екіншісін. А, mu деп қой, mv. Ол тең болады екен. M, U болады екен. Осы жерден омеганы U арқылы өрнектеп алсақ болады. Или керісінше U-ды омега арқылы өрнектесек болады, иә? Осы жерден не шығады бізде? Мына екеуін, мына екеуін теңестірсем болады. Екеуін теңестірсем не шығады менде? Так. M, U тең 6-дан 1 M L омега. Осы жерден M мен M-ді қысқартып жіберем, 6-ны мына жаққа жіберем. L-ді бөліп тастасам болады, иә? U-ды қалдырсам болады. Так, ну или омеганы қалдыра берсем болады. Омеганы қалдырсам U тең омега L бөлінген 6 деген шығады. Міне, екеуінің арасында осындай байланыс бар екен. Осы жерде екеуінің арасында байланысты таптық, бір байланысты, иә? Біреуден құтылдық деп айтсақ болады. Осына келіп, мына жерде мысалға U-дың орнына қойып қояйын. Мына жаққа тоже екілерді қысқартайын, мыналарды мына жаққа шығарайын, не шығады? M в 0 квадрат минус v квадрат шығады. Мына жерде мен былай жаза салсам да болады. Енді сразу m-ді жақшаның сыртына шығарып жіберейін. M-ді жақшаның сыртына шығарып жіберсем былай жазсам болады. Алынған. Алынған. Так. Мына жерде де солай жаздым. Тең болады. Ал мына жерде U-дың орнына қойып жіберем, мынаны жаққа шығардым, екілерді қысқарттым. Мында M, U квадраттың орнына мына шаманы қоямын, ә? Сонда не шығады менде? U квадраттың орнына омега L бөлінген 6-ны қойсам, 36, ана мен 72 M омега квадрат L квадрат бөлінген 72 шығады, ә? 6 квадрат 36. Ана жерде плюс İ'nin oranına mına şamanı koyayım. M L kvadrat omega kvadrat. Тоже. M L kvadrat omega kvadrat бөлінген 2 мен 12-ні көйтсек 24 деген шығады. Міне осындай шама шықты. Енді не істейік енді? Так. Енді осыны ары қарай ашайын. Ары қарай ашсам не шығады? M мынаны былай жазайын. V 0 минус V V0 плюс V деп жазайын. Тең болады. Мынаны ортақ бөлімге келсем, ортақ бөлімі 72 болады. Мынаған 3-тен түйеді. 4, 72-ден 4 деген 4-ке қысқартып жіберсем,
12'den 1 болады, е? 12'den 1. 72'den 4'ümüz 4'ке қысқартсақ, а 13'ten 1 болады екен ғой, е? 13 емес, 18'den 1 болады. Так. Так, 18'den 1 m омега квадрат l квадрат. Осындай шығады. Осы жерден енді қараңдар, мынау менде мынау өрнек бізде. Бір штрих деп қояйын, е? Мынау үшінші өрнек қой, үшінші өрнекті түрлендірдім. Енді мынаны 4 5 дей салайыншы. Көп нені етпей ақ. Мынау 4-ші анау мынау 5-ші өрнек болсын. Мынау бізде 6-ші өрнек болсын. Онда бітем. 6-ны 5-ке бөліп тастайын. 6-ны 5-ке бөліп тастайын. 6 бөлінген 5. Не шығады бізде? M мен M қысқарады, L-дің біреуі қысқарады, омеганың біреуі қысқарады. Мынаған бөлдім ғой, 3-тен 1 қалады. 3-тен 1. А, бірінші оң жағында, оң жағын жазайын. Оң жағында мыналар қысқарады да, V0 плюс бұл қалады. Мына жақта 3-тен 1 қалады. M кетті, омега L қалды. Омега L дейді. Міне осындай шамасы. Осы жерде ал мынау 5-ші өрнектен, 5-ші өрнектің өзінен не шығады? 5-ші өрнектің өзінен мен онда ықшамда былай жазайын. 5-ші өрнек M-ді мына жаққа өткізіп жіберсем былай болады. V0 минус V тең болады. M L омега бөлінген 6 M деген шығады. Міне осында 2 теңдеу. Осы жерден мен не тауып алсам болады? V-ні тауып алсам болады, е? Екеуін қосып жіберсем, екеуін алып тастасам бірінен бірін. V0 мен V0 кетеді, V минус V бізде 2V болады. 2V тең, мына екеуін қосынысы болады. Айырмасы болады, е? Үстіңгіден астыңын алып тастайын. 3-тен 1 минус жақшаның ішінде, омегалық жақшаның сыртына шығарамын. M бөлінген 6M көбейтілген L омега. Осы жерден 2-ні мына жаққа бөліп жіберемін, сонда V тең болады. Ортақ бөлімі 6m болады. 2 келіп түседі. Сол жерден 12m болады. 12m. Үстінде мына жаққа 2m-нен түседі, минус 2 минус m болады. Көбейтілген омега L. Міне біз осы жерден V-ны тауып алдық. Осы жерден нені көрсек болады? Егер екі m үлкен m болса болса онда мына кішкентай дене мына оқ па шарик па не деп тұр шар онда мына v оң онда v оң таңба болады ғой бірінші соны жазып жіберейін онда мынаны мен 7-ші өрнек деп қояйын Onda 7-ші örnekten V үлкен 0 болады. Иә? Яғни шар оңға қозғалады. Оңға қозғалады. Екінші нәрсе. Егер 2m кіші m болса, Onda V kişi 0'dan yani şar onda kişi 0 basa ne gizmiyim? Na baktı baktı on baktı devalı mıdır mı? O demek ki yer gari kozgalı batı degen söz onda şındığında. Tan bas ters basa. Çıntı mı? Yani şar sol jakka gari kozgalı. Soktuğustan kiyin solga kozgalı. Son soktuğustan kiyin de biraz bakım. Osunda jazsalay. Ne de çıntı olan. Soktuğustan kiyin Solga karay kozgaladı. Bizde mınav A degen jağday boğan. A jağdayında bizde. V ten 0
Bolsa? O tengör bolsa. Так, менде мин жерде жоабында 4 деп тұрады ғой. Менде бізде 2 шықты ғой. Неге 2 шықты? Бұл жерде қате кетіп қалған жоқпыз ба? Так, қазір қайтадан қарап көрейінші. Жоабында это тең 4 деп тұр ғой. При каком значении это скорость шайбы после столкновения будет равна 0 дейді. Біздің жағдайда v тең 0 болу үшін на екеу тең болу керек. Onda m teng eken bolu kerek. Nuka qayr qarap kuriyin bir jerden qate ketip qalgan joq pa? Jaña eseptep atqanda bir jerden qate jiberip qoygan joqpuz pa? Tak. Ana m uga teng omega kvadrat l kvadrat. Nigde 24. Tak, bunu pisnalay. Teng 78 24. Қосылды. 3 4 Көріс 18'den 1 Алдырыс 1'den 2 bu. 3'den 1 6 Orta bölüm getirsek 2 Так, бүгін бәрі дұрыс қой. Қалай? Қалай өтті? Қазір балалар мен бір кішкене қарап көре салайын. Так, демек қатемізді таптық. Қатеміз мына жерде біз 2-ні қысқартпай кетіптік та, мына жақ. Мына жақ қысқарт, мына жағын алып қайтадан қарастырма. Сонда бізде мында не шықты? Мында 2-ден 3-ден 2 емес, а мында 3-ден 2 шықты. Солай ма еді? 3-ден 2 деп айттым ба жаңа? 9-дан 1 v 3-ден 2 шықты мында. 3'ten 2. İyi 2 onun ayırmasında da 3'ten 2 olur. Onda bunda 4 olaydı. Demek bunda 2 em emes, bunda kança boldu? 4 em boldu. 4 em bolsa 4 emden egerde 4 em ülken bolsa neden emden? Onda bizde şar 10'a kozgalat, 4 emden kişi bolsa Şar soktustan solga qaray qozgaladı. Al eger v teng 0 bolsa Ne istedi onda? Onda şar soktustan keyin toqtap qaladı. Jıldamlıq joq qoy, ya? Toqtap қалады. Бізде как раз біріншісінде соны сұраған. Тоқтап қалатын жағдайды сұраған, иә? Міне ол бұл жағдайды біз таптық, қарастырдық. Так, бұл жағдай бітті. Енді екінші жағдай. Абсолют серпімсіз соқтығыс болса не болады? Екінші жағдай. Так, оны мен мыналарды алып тастай салайын бәріне. Көшіріп алайын да қазір. Bunu biz karastırıp olduk. Yeni karastıratımız absolut çirikmiş soktuk sposa kadar olarak. Абсолют серпімсіз соқтығыс болса, қандай? Бұл жағдайы. Ох, мынан мен қайтып істейм. Бірінші үлкейтіп болмасам, қазір дұрыс болмай қалады да.
Absolut serpimsiz соқтығыс жағдайы деп қойын. Енді оны сұрамаған, бірақ соны айтып кетейін бәрі. Ол жағдайда соқтығысқа дейін мынау ол кезде уже мынау жарамай қалады екен, ол кезде мен мынаны алмай қалады екен. Ол кезде басқа массалық центр табу керек бізге. Ал массалық центрдің рөлін атқара алмайды өзі. Массалық центр өзгеріп кетеді. Массалық центр уже жүйенің массалық центрі. Өйткені ана шарик келеді да, мынаған жабысып қалады да. Жабысып қалғандықтан ол уже массалық центр өзгеріп кетеді. Массалық центрді мынау шарик мына жерде жабысып тұрады уже. Шетінен келіп соғады ғой. Шетінен келіп соғады да, соны жабысып қалады сол жерге. Сонда мынаның массасы m, мынаның ненің массасы үлкен m. Үлкен m, ұзындығы l, мынаның массасы m, мынаның массасы m. Бірақ массалық центр өзі екеуінің массалық центрін табамыз. Ол қандай да бір центрден бір x қашықта, немесе шетінен x қашықта дейміз. Массалық центр мысалы мына жер болды дейін, иә. Бұл кезде уже осы нүктеге с деп қояйын, массалық центр, иә. Сол с нүктесіне қатысты айналмалы қозғалыс жасайды, а с нүктесі бір қалыпты түзілістікті қозғалады. Қандай да бір ұлжылдамдықпен. Демек осы нүктеге қатысты мынау былай айналып қозғала бастайды. Айналып қозғала бастайды. Былайынан. Әр былай айналып қозғалады. Еще ол былай түзу. Центр түзу кетіп бара жатыр. Осы центрге қатысты мынау үлкен круг жасап айналып қозғалып бара жатады ол. Так, осы жерде мына қашықтықты мен x деп қояйын. Мына жерде x. Массалық центрді қалай табамыз? Массалық центрді әдетте былай табамыз. Мынау мынаның массалық центрі, мына жүйенің массалық центрі, жүйе емес, мына стержнің массалық центрі мына жерде жатыр ғой. Мынаға қашықтық неге тең? L бөлінген 2 минус x-қа тең. Демек бізде былай болады. M көбейтілген L бөлінген 2 минус x тең M көбейтілген x. Яғни екеуінің былайша айтқанда иіндерінің көбейтіндісі мына массаның мына иінге көбейтіндісі тең. Мына массаның мына иінге көбейтіндісіне тең. Сол кезде ғана С массалық центр болады. Сол мысалы таразыға қоятын болсақ, ол тепе-теңдікте тұратын болады сол нүктеге қатысты. Так, осы жерде мен x тауып аламын. X тең болады. Так, M L бөлінген 2 көбейтілген жақшаның ішінде M плюс M болады. Міне осындай шама шықты. Но бізде x-тің мәнін тауып алдық. Массалық центрдің координатасы. Массалық центр орны деп қояйын. Орны, яғни шетінен санағанда қай жерде екен? X қашықтықта болады екен. Осы нүктеге қатысты ол айналмалы қозғалыс болады. Мынау уже массалық центр болмайды. Мына жерде әдемілеп салып қояйыншы. Мынау құр центр. Мынау құр центр. Массалық центр емес бірақ. Так, мына жер құр центр, но массалық центр емес. Но ол мына стержені ғана центр. Ой, елки палки, мына жер тағы. Көп болып кетті. Так. Мына О нүктесі ол центр. Стержінің центрі. О нүктесі. Ту, мына біреу тағы да қарай жіберіп, көгертіп жіберіп жатыр мұғалімдай қайта қайта. Бір сызған жерімді бірнеше рет сызып.
Так, міне. Мынау бізде жай центр, бірақ ол массалық центр емес. Массалық центр мынаны түсіндірші. Мынау бізде массалық центр. Түсініктерші, мынау массалық. Осы нүктеге қатысты айналма қозғалыс. Енді импульс моментін сақталу заңын жазайық. Бірінші импульстан бастайын шәрек. Импульсін сақталу заң. Ол сол бағанағыдай болады. M0 тең болады. Енді M қосылған M екеуі бірігіп U жылдамдықпен кетіп барады. Жалпы массасы, жүйенің жалпы массасы M қосылған M ғой. Сол U жылдамдықпен кетіп барады. Ол импульсін сақталу заңы. Энергияны сақталу заңы. Энергия сақталу заңы M в 0 квадрат бөлінген 2. Бастапқы энергия. Соқтығысқаннан кейін не болады? M қосылған M U квадрат бөлінген 2. Екеуі бірігіп U жылдамдықпен қозғалып барады. Жалпы жүйе ретінде плюс олар айналмалы қозғалып бара жатыр. Айналмалы қозғалыс энергиясы I омега квадрат бөлінген 2 болады. Үшінші. Импульс моментін сақтау заңы. Так, ол басында сынықтесіне қатысты қозғалып келеткен тек қана шарик M в 0 центрден X қашықтықта қозғалып келе жатыр. Бастапқы энергия импульс моменті соңында ол не болады? Ол уже айналмалы қозғалып жатыр. Бірігіп, иә, И омега болып кетті. Уже бір жүйе болып қалды. Сол жүйе айналмалы қозғалып жатыр. Центрге қатысты. А центрге қатысты ілгерілмелі қозғалып жатқан қарастырмаймыз ол. Центрдің өзіне қатысты болғандықтан иін жоқ қой. Иін жоқ болса ол 0 болады. Тек қана айналмалы қозғалысты қарастырамыз. И көбейтілген омега деген. Міне, бізде 3 заңды жаздық. Міне, мәселен осы заңды жазып үйренулерің керек. Осы заңды жазып үйренсіңдер, онда сендер есепті шығарасыңдар деген сөз. Так, не істейміз? Бізге И белгілі. И неге тең? И ол мына С нүктесіне қатысты болады. И ден И стержень қосылған И шар. И шар түсінікті ол. Шарик болған соң ол М Х квадрат. Массалық центрінің Х қашықтығы орналасқандықтан М Х квадрат болады просто. Нүктенің несі. А вот И стержень оны біз уже ол не центр емес, мына центр не шеті емес, ол қандай да бір жер, иә, басқа жер. Сондықтан біз мына центрден мына жерге дейінгі қашықтық неге тең бізде? L бөлінген 2 минус x қа тең ғой, иә. Сонда ол былай тапсақ, Штейнер формуласымен табамыз. Ол I центрінде центр қосылған mr квадрат деген формула бар. Штейнер теоремасы деп аталады. Осы формуланы қолданамыз. Сонда И стержень тең болады. И центр деген центрдің бізде бағана білеміз ол 12-ден 1 М L квадрат қосылған М көбейтілген L бөлінген 2 минус X-тің квадраты. Яғни центрінен жаңа айналу нүктесіне дейінгі қашықтық. Міне осындайға тең болады. Осыдан біз И тауып алдық сонда. И тең болды. 12-ден 1 M L квадрат қосылған. Мына X-тің орнына мына шаманы қойсақ M көбейтілген. Жарайды X белгілі. Қоя салайын жарайды. L бөлінген 2. L жақшаны сыртына шығарып жіберемін. L шығарып жіберейін. Жақшаның ішінде мында 2-ден 1. M L квадрат 2-ден 1. Минус. X-тің орнына мына шаманы қойын, бірақ L-ін шығарып жібердім тоже. M бөлінген 2 M плюс M. Осылардың өзі болады, иә? Бұл жерде квадрат ішінде жоқ қой, иә? Так. 2-ден 1 минус X-тің орнына M 2 M. Аха, осы. Так.
Қайтадан қарайшы. 2-ден 1. Минус x-тің орнынаны қойдым. L жақшаның сыртына шығарып жібердім. Жақшаның сыртына 4 шығарып жіберсеңші бірден. Бөлінген 4 деп шығарайын да, мына жерде мен 1 дей салайын. Деді 2-ні алып тастай салайын. 1 алынған, 2-ні тоже шығарып жібердім, L-ді шығарып жібердім де M плюс M қалды. Аха. Так. Осының квадраты болады, е? Так, и плюс шардыкы бізде mx квадрат. mx квадрат деген мынаның квадраты, значит. M m квадрат l квадрат бөлінген 4 m плюс m квадрат. Орнына қойып көрейік енді қайтадан. 12-ден 1 ml квадрат ml квадрат бөлінген 4 көбейтілген, мына ортақ бөлімге келтірсем, так, үлкен m мен m қысқарады, үстінде бізде m квадрат бөлінген m плюс m квадрат шығады. Плюс m квадрат. Міне осындай шама шықты. Ортақ бөлімге келтіре салайын, ортақ бөлімге келтірсем былай болады. 12 m плюс m квадрат. Мына жерде m, мында l квадрат жақшаның сыртына шығарып жіберем. Жақшаның ішінде. Мында m көбейтілген m плюс m-нің квадраты қалады. Плюс m куб. Плюс 12, 3 m куб болады. 3 m куб. Плюс 3 m m квадрат. Міне осындай. Ары қарай шамдай салуға болады. Но осылай қала берсін және. Вообщем, i ді білеміз. i ді i деп жаза беремін. i ді i деп жаза беремін. i ді таптық, вообщем. Енді ары қарай не істесем болады? Мына жерден омеганы тауып аламын бірінші. Омега тең болады m в 0 x m в 0 x бөлінген i деген шығады. Бөлінген i. Міне мынау бізде не болды? Омега. Так. Бұл бізде 4-ші өрнек деп қояйын. 4-ші өрнек. Или 5-ші өрнек болсын. 4-ші өрнек ретінде i-ді алайын. 5-ші өрнек. 4-ші өрнегіміз мынау бізде. Мынау бізде i-ге тең. Вот 4-ші өрнек. Так, омеганы таптық. Омеганы u-ді да тауып аламыз. U тең болады. Қалай? В 0 бөлінген m плюс m. Қазір. Так, мынау бізде 6-ші өрнек. Так, и 7-ші өрнек. Мынау 2-ден біз u-ді омеганы тап, u-ді нені таптық қой, иә? U'da taptık. Omega'nı taptık. Ama bu yerde ben bir nerseni unutup kettim. Plus Q degen var bu yerde. Plus Q. Eki çiteng degen. O serpimsiz soktuğuz koy. Serpimsiz. Serpimsiz soktuğuz bolsa bizde ne boladı? Міндетті түрде энергияның бір бөлігі басқа ішкі энергияға ауысады. Ол жерден біз қанша бөлігі ішкі энергияға ауысқан тауып алсақ болады. Ол бізде mv0 квадрат бөлінген 2 плюс плюс деп қойған минус болады. Минус m плюс m u квадрат бөлінген 2 минус i омега квадрат бөлінген 2. Міне мына шамалардың бәрін біз тауып қойдық. Осы жерден біз нені таптық енді? Қанша бөлігі жылуға неге ішкі энергияға айналатын бөлігін таптық. Міне есеп осымен
Bitti bu işi. Tak, kanday soruların var? Ya. Ülken medeniyeti, kişi emnin katnası belgen koyuğa bular mı? Ya, belgen koya salamız kajet olsa. Kajet olsa koya salamız eğer. Çok bu jerde главный biz em belgili bolsa bol tep turup koyendi. Al katnası belgili bolsa katnası koya bersen bolat. Ol uju ol ar qaray частный случай деп айтсак болот, дербес жагдай. Эң негизги биз эм кандай болса сонун баарын тауып алдык биз. Эң негизги нерсени. Бул ар кандай коюу кыйын эмес ол. Бул жай гана чейин арифметика. Так. Ар жагы арифметика. Так. Мен мысалы мынандай есеп. Мынандай цилиндр домалап келе жатыр дейді. Со мына жерде бұрышта секіріп кету мүмкін, секіріп шығып кету мүмкін, е? Немесе осы келе жатып дөңгелеп бұрылады да төмен қарай түсіп кете беретін болуы мүмкін. Сол төмен қарай түсіп кете беретін жағдай жылдамдықтың қандай мәнінде болады дейді. Қандай мәнінен бастап ол уже секіріп кететін болады. Қандай мәнінен бастап ол секіріп кететін болады. Соны тап дейді. Ертең 15 сантиметр дейді радиус. Цилиндр дейді домалап келе жатыр. Альфа 30 градус дейді. Найти максимальное значение скорости в ноль, при котором цилиндр перейдет наклонную плоскость еще без скачка. Скольжение идет. Сырғанай, таза сырғанай деген. Сырғанай, таза дөңгелейді деген. Сырғанау жоқ. Таза дөңгелейтін нәрсе. Бізде в нольдің қандай мәнінде бұл максимал мәнін тап дейді. Вм дей салайын. Қандай максимал мәнінде ол әлі секірмейді. Одан жоғары болса ол секіре бастайды. В ноль деп қалдыра берейін. Как раз артынан не жазамыз? Теңсіздікті жазамыз. Так. Бізде мынандай дөңгелеп келе жатыр. Тура неге келген жерін қарастырайын. Мынау бұрыш бетке келген жерін қарастырайын. Тура осы неге келгенде, бұрышқа келгенде жағдайын қарастырайын біреу. Радиус R. Екінші содан кейінгісін қарастырайын. Оны қызылмен салайын жарайды. Уже мына бетке өткенде, ары қарай уже мына жақпен домалайды, иә? Мына бетке өтті. Ол бетті мен тоже бетейін. Ол беттің де дөңгелегін, сызығын мен именно сондай түспен етейін. Мына бетке өткенде ол уже мына бетпен сырғанайтын жағы. Бірінші ол. Не болып кетті мынау? Мына беттен қозғалып келе жатыр. В ноль жылдамдықпен. Сөйтті да ол радиусы R. Радиусы R. Сөйтті мына жерден бастап былай қарай дөңгелеп уже бұрыла бастады да. Мына жерде мына бетке өтті. Радиусы сол R. Уже бірақ ол уже мына жаққа қарай. Мына жаққа қарай уже
Kulağın sayın, tümün degen sayın jıldanlık ne istiyor bireydi? Arta bireydi. Ol jerdegi jıldanlık ujı bu deyik. Sonda ol bitti. Nejden keldi de bitip mına jakka karay ötti. Sekirmey ötti. Ya? Bulay kıysayıp da ar karay döngülüp kete bireydi. Ya? Bitemiz. Sol o jerde birinci ajırau şartı. Mına nüktede. Mına nükte bizde o nüktesi. O nüktesinden ажырау шарты. Кандай шарт эт ажырау шарт? Дене бетке тимей калса не болады? Онда тирек күчү нөлгө тең болот. Өйткөн беттен ажырап кеткенсе тирек күчү болмайды го. Тирек күчү деген тек гана сен басып турсаң гана болот оган, э? Сонда оган дейин бизде мында кандай күчтөр эсер этет? Баганагындай туура, э? Төмөн карай. MG күч бар. MG деген курошага жиктейм. Булай багытталган күч. MG мына жерде мен альфа дей салайын да. Мына бул альфа болсун. No alfa olsa mı jir alfa olur. MG cosinus alfa olur. Çene bula qaray. MG sinus alfa olur. Ya. Lan men. En kalır mısın lan bunanı? Doğru konuşun şöyle. Tak, ikinci. Na betin tirek küşü var joğarı qaray. N. Jene joğarı qaray F centrden tep küşü küşü var. Sonda F centreden tepkiş plus N teng boladı. MG cosinus alfa. Bırak. Ana jağdayda ajıraytın jağdayında bizde N şart nege teng boladı? O 0'ge teng boladı. Sonda o kezde N'ni alıp tastayım. F centreden tepkiş degen MV kvadrat bölünген R. Как раз onun aynalı radius R'ga teng bo radius. Mına nükteге қатысты айналмалы қозғалыс жасайды ғой. Сонда ол тең MG cosinus alfa болады. Бұл жерде бірінші жағдай бізде V kvadrat teng GR косинус альфа шықты. Міне бір теңдеп алдық. Бұл ажырау шартында болатын кездегі бізде V қандай жылдамдықпен жерде қозғалу керек. Ажырап кетпес үшін. Ол ажырау шарты именно төмен жақта болады. Неге? Жоғары жақта оның жылдамдығы аздау болады. Сондықтан оның центрден тепкіш күші көп емес. Центрден тепкіш күші ол төмен деген сайын арта береді, арта береді. Мына жерге келгенде максимал болады. Ал одан ары қарай ол бір қалыпты мына түзусіз тоғызылатын болғандықтан уже центрден тепкіш күші болмай қалады ол кезде. Мына центрге қатысты. Мынау шетке қатысты. Түсінді ма? Сондықтан осы мен осы жағдайды қарастырдым. Екінші энергия сақталу заңын жазамыз. Энергия сақталу заңы. Басында мына жерде энергиясы m в 0 квадрат бөлінген 2 болған. Мына жаққа түскен кезде не болды енді? m в 0 квадрат бөлінген 2 плюс жарайды, нан бетінен бастап санайын. Нан бетінен бастап санасам mg R болады. Тең болады. Ол мына нүктеге екінші нүктеге келгенде, мына бірінші нүктеде энергиясы. Мына екінші нүктеге келгенде, мына жерде бұлай ғой, E1 тең E2. Екінші нүктеде оның энергиясы, кинетикалық энергиясы mv квадрат бөлінген 2 плюс потенциалдық энергиясы енді мынандай болады. Мысалы, ол мына деңгейден қандай да бір биіктікке h биіктіктен жоғары тұр, h биіктігі. Сондықтан mv квадрат бөлінген 2 плюс mg h болады. H-ты қалай тапсам болады h-ты? Мына h деген мына жер ғой бізде. H деген осы жер, иә? Қарасақ мынау үшбұрыш бізде. Мынау r бізде. Мынау бізде альфа. Мынау бізде мынаны қажет емес, мынау ғой бізде. Мынау h, мынау r, мынау жер альфа бізде. Вот сон қолданамын. Яғни h бізде іргелес катет болып тұр, онда h тең r көбейтілген косинус альфа болады. R косинус альфа. Осы жерді орнына қойсақ, екілерді қысқартып жіберейін, m-ді қысқартып жіберейін. Не болады? Мынау бізде екінші өрнек деп қояйын. Екінші өрнекте мынандай шығады. V0 квадрат плюс 2gr тең v квадрат плюс 2g H'ның орнына R косинус альфа. V квадрат бізге белгілі. Әке қойсақ болады екен, е? Көрейік қазір. Мында V0 квадрат плюс плюс емес, оны мына жаққа шығарайын мен. Тең болады. V квадраттың орнына мына шаманы қоямын. GR
kosinüs alfa plus 2gr kosinüs alfa minus 2gr olur. Gr caşan sırtına çıkarış bilir misin de? Bu 0 kvadrat diyeyim buladı. Gr caşan sırtına çıkarım. Caşan şimdi 3 kosinüs alfa minus 2 diye çıkardım. Значит bizde bu 0 neye teng bolsa da bu 0 teng turasındagı gr köbütülgen kosinüs 3 kosinüs alfa. Так, birinci tekserip alayım. Tağı bağınağında bir yerden kata jeyip koygan jokpuz ba. Qarap көрейік жауабын. Иә, мына жерде. Ох, міне көрдіңдер ма? Айналмалы қозғалысты қарастырмай кетіппін ғой мен. Ол еш айналмалы қозғалып келе жатыр ғой, соны қарастырмай кетіппін ғой. Есеп. Так. Мына дөңгелек келе жатыр ғой. Ұмытып кеттім ғой мен дөңгелек келе жатқан. Ол жүзу келе жатқан жоқ, мына сырғанақ емес, а именно бұл есеп келе жатыр да. Омега бұрыштық жылдамдықпен айналып келе жатыр. Мына жерде омега болады, мына жаққа барғанда ол сырғанақ үстінде дөңгелеп бара жатқандықтан бұрыштық жылдамдық омегаға өседі иә. Сондықтан мына жерде мен энергия сақтау заңын дұрыс жазбадым. Балалар қайтадан жазайын. Так, мына жерде мен мынаны қайтадан жазайын. Басында келе жатқан кезде ол бізде m 0 квадрат бөлінген 2 плюс и омега 0 квадрат бөлінген 2 тең болады соңында плюс mgr дейін. Плюс mgr тең болады. Соңында mv квадрат бөлінген 2 плюс и омега квадрат бөлінген 2 плюс mgh. H-ты таптық. Бұл жерде омега 0 деген бізде неге тең? И омега 0 квадрат. И дегеніміз ол бізде цилиндр болса 2-ден 1 mr квадрат болады. Көбейтілген омега 0 деген в 0 квадрат бөлінген астында 2 бар r квадрат болады. Осы жерде мына екеуі қысқарады да не шығады? 4-ден 1 m в 0 квадрат болады. Ал и омега квадрат бөлінген 2 тура сол сияқты болады. Только ол жерде бізде в 0-дің орнында v болады, иә? Тең болады 4-тен 1 mv квадрат болады. Осыны әкеліп орнына қоятын болсақ, онда бізде былай шығады. Mді артық қысқартып жіберемін. Жарайды, толық жазайын. Mv 0 квадрат бөлінген 4, мұнда 3 болады. Өйткені бірден қосып жібердім, и мен мынаны қосып жібердім, иә? Так, тең болады. Мына жақта да сондай болады. 3 бөлінген 4 mv квадрат болады. Минус mgr, мына жаққа ауыстырдым mgr, минус mgh-тың орнына mgr косинус альфа деді. Так, осы жерден v0 квадрат табайын. V0 квадрат тең болады v квадрат минус 4 бөлінген 3 gr жақшаның ішінде 1 плюс косинус альфа бола ма? 4 бөлінген 3 көбейт 4 көбейттім 3 көбейдім m-ді артық қысқарттым. Иә, осындай болады примерно. Орнына қояйық. V квадрат дегеніміз біз бағана тапқанбыз қанша болып еді? gr косинус альфа ғой, иә? gr косинус альфа. Үшеден V0 тең болады түбір астындағы. Так, gr косинус альфа болса, gr жақшаның сыртына шығарам, жақшаның ішінде. Мына жерде қазір а, мынау бізде косинус альфа деген плюс қой мына жерде. Көрдіңдер ма? Тағы да қатты жіберіп отырмын. mgh деген плюс қой мына жақта. Сондықтан мынау бізде былай болады. Мына жерде плюс болады. Мынаны мен мына жерде былай жасайын. Мынау мына жерде плюс дейін, иә? Так, бір минус болады, значит мына жерде минус дей салайын болды. Сонда ешқандай қате болмайды. gr жақшаның ішінде косинус альфа қосылған 4 бөлінген 3 косинус альфа алынған 4 бөлінген 3 деген шығады. Осындай шығады. Ну, енді жақын енді көрейік жауапты. Жауап 7 косинус альфа 4 бөлінген 3 дейді. Так, ортақ бөлімге келтірейік онда. Бұл 0 тең болады турасындағы. Так, gr 3-ті жақшаның сыртына шығарам, ортақ бөлімге келтіремін. Бұл жерде 3 7 косинус альфа болады. Минус 4 деген шығады. Сол
Cevabı çıktı. Yani cevabı çıktı. Müne ballar olsun. Cevabı osunday oldu. Osunday jıldamdıkpen keletin bolsa, eğer bizde v ülken v0 bolsa, onda ol nesiydi? Eğer v kişi v0 dene jıldamdığı ya, v degen son jıldamdığı emes a, v dene jıldamdığı v0'dan kişi bolsa, onda ol sekilmey etedi. Onda şar, şarımız silindir. Silindir. Sekirmey. Öte sekirmey degen söz ajıramay. Очень хорошо, очень хорошо. Ага, все хорошо, я дома, я дома. Хорошо, хорошо, ага. Так, мүлі балалар мұна, я, интернет үзіліп көтті. Көрінді ма? Көрінді ағай. Аха. Мүлі осы, жарайды онда бүгін сабақ бітті осы мен. Ана, нен жіберем сендерге, сен запись көресіндер өздерің.